Бәріңізге сәлем, желіде Ақсұңқар. Бүгінгі бейнероликіміз Бауырлас Түркия Республикасының кезекті авиациялық шоқ жұлдызы жайында болады. Түркия аэроғарыш индустриясы шығарған Hürjet жеңіл жойғыш ұшағы. Бүгінгі бейнероликті көру арқылы сіздер Hürjet жойғыш ұшағы жайында өте құнды мағлұматтарға қанық боласыздар, және де түрік бауырларымыздың кезекті жетістігіне куә боласыздар. Ендеше бейнеролик басталуынан алдын арнаға жазылыңыздар, лайк немесе дизлайк қалдырыңыздар. Сонымен бастайық. 2010 жылдардың ортасынан бастап Түркия Республикасы 60 жылдан бері қолданып келе жатқан американдық Т-38 Талон деп аталатын оқу жаттығу ұшақтарын алмастыру үшін отандық әскери мақсаттағы жойғыш ұшақты жобалау жұмыстарын бастады. Айналдырған 5-6 жылдың ішінде түркиялық инженерлер өзінің бүкіл потенциалын іске қоса отырып, айрықша еңбектің нәтижесінде Hürjet жойғыш ұшақтарын жарыққа шығарды. Hürjet жойғыш ұшақтары қазіргі уақытта әлемдегі өз санатындағы ең алдыңғы қатарлы оқу жаттығу ұшақтарының бірі. Өзінің заманауи электроникасының және де алдыңғы қатарлы дизайнның арқасында Hürjet жеңіл жойғыш ұшақтары немесе оқу жаттығу ұшақтары 5-ші буындағы жойғыш ұшақтарға ұшқыштарды даярлауда өте пайдалы платформа болып табылады. Түркия тарапы өзінің 5-ші буындағы КАН жойғыш ұшақтарына арналған ұшқыштарды даярлау мектебін осы Hürjet негізінде жасап отыр. Hürjet жойғыш ұшағының техникалық сипаттамаларын айтып өтсек, максималды ұшу салмағы 13 тоннаға жуық, американдық 78 000 кН қуатқа ие General Electric F-404 реактивті қозғалтқыштармен жабдықталған. Осы қозғалтқыштың арқасында түркиялық жойғыш ұшақ 1700 км сағатқа дейін жүйткіп ұшалады, және де 14 км биіктікке дейін көтеріліп самғай алады. Hürjet ұшақтарының максималды ұшу қашықтығы 2592 км құрайды, және де әрбір Hürjet жойғыш ұшақтары 2721 кг салмақтағы қару-жарақ пен өзге де пайдалы жүктемені алып ұшалады. Жойғыш ұшақ соңғы үлгідегі Netrit Gali базасындағы Асатсан компаниясы жобалап шыққан Мурат белсенді радиолокациялық станциялармен жабдықталған. Осы радар қондырғыларының арқасында Hürjet жойғыш ұшақтары қарсыластың әуедегі, жердегі, су үстіндегі нысандарын 150-200 км қашықтықтан анықтай алып, әуе-әуе бағытындағы ұрыстарды жүргізе алады. Сонымен қатар жер бетіндегі, су бетіндегі қарсыластың көптеген кемелері болсын, өзге де құрлықтағы техникаларын талқандай алады. Бұдан бөлек Hürjet жойғыш ұшақтарының бағасы өте арзан. Түркиялық өндірушілердің хабары бойынша әрбір Hürjet жойғыш ұшағының бағасы соңғы үлгідегі американдық F-16 жойғыш ұшақтарының бағасының 3-тен 1 бөлігін құрайды. Бұл дегеніміз 25 миллион доллар. Yeah, 25 миллион доллардың өзі айтарлықты сумма, бірақ салыстырмалы тұрғыда өте арзан бағада. Себебі, мысалы, Қазақстан Республикасы сатып алып жатқан Су-30М жойғыш ұшақтарының бағасы 50-60 миллион доллар, немесе Түркия Республикасының Америка Құрама Штаттарына сатып алып жатқан F-16 жойғыш ұшақтарының соңғы үлгілері 150 миллион долларлық бағадан басталады. Олармен салыстырғанда Hürjet арзанның арзаны. Кеңестер одағы құлағаннан соң Қазақстанға жеңіл салмақтағы МиГ-29, МиГ-27, Л-39 Альбатрос оқу жаттығу ұшақтары және де Су-25 шабуылдаушы ұшақтары мұра болып қалған болатын. Әрбір ұшақты алмастыру үшін бізге F-16 сипатындағы жойғыш ұшақтарды алу керек еді. Бірақ жоғарыда айтып өткендей F-16-лар өте қымбат. Сәйкесінше Hürjet жойғыш ұшақтары осы қазақстандық ескірген жеңіл жойғыш ұшақтарға тамаша балама алмастыру болмақ. Өйткені әрбір Hürjet жойғыш ұшақтары қазіргі уақытта Түркия Республикасының қарулы күштерінің сабына енген соңғы үлгідегі әуе шайқастарына арналған
гектоған және боздоған деп аталатын қос зымыранды қолдан алады. Гектоған зымырандарының атыс қашықтығы 75-75 километрге дейін және алдағы болашақтағы үлгілері 100 километр атыс қашықтыққа ие болады. Және де боздоған зымырандары жақын қашықтыққа арналған атыс қашықтығы 25 шақырымды құрайтын әуе зымырандары. Осы қос түрлі зымыранды қолдану арқылы Hörjet жойыл ұшақтары қарсыластың жойыл ұшақтарын атып түсіріп қана қоймай, қандай да бір маңызды стратегиялық нысандарды, елді мекендерді қанатты зымырандардың шабуылынан қорғай алады. Әрбір Hörjet жойыл ұшақтары орта есеппен 6 дана әуе-әуе бағытындағы гектоған немесе боздоған зымырандарын алып ұша алады. Бұл мөлшер американдық F-16 жойыл ұшақтары алып ұшатын ортаңғы авиациялық комплектпен пара-пар. Сәйкесінше біз өзіміздің әуе қорғанысымызды, әуе қалқанымызды одан бетер нығайта аламыз. Ал енді қарсыластың тылындағы су бетіндегі немесе жер бетіндегі стратегиялық нысандарын талқандау үшін Hörjet жойыл ұшағы Түркияның өзінде жобаланған Сом қанатты зымырандарын қолдана алады. Сом қанатты зымырандары 2010 жылдарының басында әуел баста американдық F-35 5-ші ондағы жойыл ұшақтары үшін жобаланған еді. Бірақ Түркия Республикасы F-35 жойыл ұшақтарының программасына қолғаннан соң бәрібір Сом зымырандарының технологиясын өзінде сақтап қалды. Сом зымырандарының басты артықшылығы сонда радарға түсу мүмкіндігі анағұрлым төмендетілген. Осының арқасында қарсыластың әуе қорған жүйелерін өте үлкен нәтижемен талқандай алады. Және максималды атыс қашықтығы 275 километрге дейін. Сом қанатты зымырандарынан басқа Hörjet жойыл ұшақтары атыс қашықтығы 100 шақырымға дейінгі аралықты қамтитын KJK сериясындағы басқарылатын авиациялық бомбаларды қолдана алады. Бұл бомбалардың басты артықшылығы сонда, мысалы қанатты зымырандардан салыстырғанда өте төмен арзан бағада қолданылады. Озық электроника және де алдыңғы қатарлы техникалық сипаттамалар, ауқымды зымыран қоры, осы факторлардың барлығы Hörjet жойыл ұшақтарын Қазақстан үшін ең тиімді вариант етеді. Сол себепті біздің қарулы күштерге орта есеппен 48-60 дана көлеміндегі Hörjet-терді сатып алу керек. Тек сонда ғана біз өзіміздің әскери әуе күштерімізді жаңа заманауи сатыға көтере аламыз. Сонымен бүгінге осы, желіде болған Ақсұңқар арнасы. Сау болыңыздар!